Сәлем, достар, сіздермен бірге мен Диана. Менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, бүгін мен Тока Бокадан «Көршілер» атты серияны, төртінші сериясын жалғастыратын боламын, яғни оны түсіретін боламын. Достар, мен алдыңғы серияда, қазір жерді тауып алайын. Достар, және де мен айта кетерім, тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Видео өте қызық болады, мен оған 100% сенімдімін. Достар, міне, осы жерден үшін біз тоқтап қалған болатынбыз. Енді қазір қай жерге келдік біз? Давайте осының ортасына келіп көрейік. Осы жерде, в общем, адамдар бар, туған күн тойлаған болатын. Енді қазір олар кафеге отырады. Қазір осы жерді көрейік. А, достар, бұл жерде емес. Демек, біз қазір мына жердеміз. Енді үшінші этажына барып көрейік. Но бірақ ананың заттары тұр. Ой, достар, бұл жерде де емес, бұл жерде де жоқ екен. Но бірақ мына жерде бәрінің заттары тұр. Мынандай түскен бір суреттер тұр. Осы жерде, жақын жерде бір жүрген сияқты. Мынау енді бірінші этажды көрейік. Бізде екінші этажда да, үшінші этажда да жоқ болды. Бұл жерде шығар. Ой, или оны мына жерден іздеп көрейік. Достар, мен таппай жатырмын. Е, міне, мына жерде бізде бір адам тұр, иә? Не, бір адам тұр. Мынау кім? Тағы да сол адам ба? Е, бұл адам емес. А, міне, достар, бір адам тұр. Мына жерде тағы да адам тұр. Тағы да адам болу керек. Ер балдар ғой, екі бала, и то бір қыз еще. А, міне, достар, міне, мынаның ішіне сала салайық. Міне, достар, біреуін таптық қой. Тағы да іздеп көрейік, достар, может быть, анауысы табылатын шығар. Достар, сіздер көріп тұрсыздар ма? Мына жерде заттар көп енді, оған мән бермей ақ қойыңыздар енді. Мен просто өзім көп заттар алып қоя беремін да. Қыз қайда? Қыз. Мақұл, достар, мына жерден таппадық. Енді қазір адам жүретін жерге кеттік. Сол жерден табылады деп ойлаймын. 2,000 years later. Достар, бұл қазір жақындап қалдық. Міне, келдік уже. Қазір мына жерге отыратын мына бұрынғы оның заттары ғой, достар. Қазір алып аламыз. Мен бұрын да оны тасып кеткен бар ғой. Болды енді, достар, видеомызды көп созбай, мына заттардың бәрін қазір жинастырып тастай салайық. Бықсып кеттім ғой, бықсып. Мына жерде бәрі бықсып кетті, достар. Мына жерде тұра, мынаны мына жерге қойып қояйық. Болды. Ана енді жинастырып мына жерге қоя салайық. Достар, көп созбай енді видеомызды бастайық. Қазір бірінші адамдарды мына жерге шығарып алайын да, сонымен тезірек видеомды бастап кетейін. Мынаның бәрін шығарып алайық. Такие, такие города стоят, куда уходит детство, остановить. Болды, достар, видеомызды бастаймыз. Бір, екі, үш, кеттік. Болды, ойын сауықтан келдік. Енді қазір мына жерге тамақ ішіп алайықшы, иә? Туған күнден күшті өтуде, сонда күшті қылып тойлайық, ә? Иә, мына маған туған күндеріміз ұнап жатыр. Қай жерге отырайық? Отырамыз, то есть. Бәріміз бір сиятын жер бар. Сол жерге отырайық, ә? Әрқайсымыз әр бөлек отырғанша, әрқайсымыз бір бөлек отырған жақсы емес пе? Міне, біздің бұрынғы отқан жеріміз. Осы жер бізге өте қатты ұнап кетіп еді ғой. Енді қазір осы жерге отырайық, ә? Давайте біз мына жерде отырайық. Осы екеуі отырсын. А мына жерде мынау, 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 мынау. Болды, міне, үстеп отырайық, ә? Ой, бірінші мынаны былай мына жерге отырғызып алайық, одан кейін барып мынаны шеткерек отырғызайық. Болды. Енді қазір официант шақырамыз. Официант! Саламатсыздар ма? Сіздер тағы да келіп отырсыздар ма? Иә, саламатсыз ба? Сіз біздің адресіміздесіз, өте күшті екен кафелеріңіз. Біз тағы да заказ берейін деп отырық. Бүгін қызымыздың туған күні, соған заказ берейін деп отырық. Онда қазір мен жазып алайын, иә, сіздер не беретініңізді. Иә, айта беріңіз. Давай, қыздар, айтыңдар. Иә, айтыңдар. Керек нәрсе алыңдар, торт деген сияқты заттарды алыңдар. Давайте бір үлкен торт, 6 мохито. 6 мохито беріңіз. И болды, сол бізге жетеді. Кейін өзіміз үйде тамақтана саламыз. Жете ме? Точно? Иә, иә, жетеді. Қарындарын аш қалмас. Иә, аш қалмайды. Болды, қазір мен сіздерге бәрі заказды алып келейін. Мына заттарды үйіп тастапты ғой. Тұрады, мороженое жемеймін екен ана қыздар. Мороженое жемейсіздер ме? Иә, жейміз, клубника дәмімен, жарайды. Клубника деп тұр ғой, клубника. Клубника береміз енді, клубника. Мына заттардың бәрін алып тастайықшы. Ыбырсып кеттім. Тағы да өзім қосымша бір заттар бере саламын мен. Мына кетті онда. Бірінші, мохито ал дедім. Бірін мынандай ала салайық. Ой, алынбайды екен, иә? Онда мен қазір мына ыдыстарға құйып алайын. Қазір заказын бәрін ал. Болды, тезірек апарайын алдыға. Міне заказдарымыз келді. Уф, әйтеуір келді. Ұзақ күттік қой. Иә, ұзақ күттік. Жарты сағаттай болды ғой. Енді торт дайындау керек дегендей. Но бірақ біз тортты дайындамадық, сразу заказ бере салайық деп ойладық та, одан кейін біз заказ бере салдық. Но бірақ кейбір жерлерін өзіміз сәндедік. Сосын бізге қосымша сіздерге подаркіге осындай сыйлық берілді. Яғни сондай торт. Сосын су ішемесеңіздер мені. Оны маған бере салыңыздар. Ал енді мен кете берейін, иә, ас болсын. Рахмет. Пышақ алып келіп бересіз бе? Жарайды, қазір пышақ алайын. Пышақ қайда? Пышақ, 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 пышақ. Жоқ, жарайды енді. Екеуің жеңдер, ә? Болды, кеттік. Рахмет. Бізге өте қатты ұнады. Сіздердің осылай істегендеріңіз. Уф, әйтеуір үйімізге келдік қой. Бүгінгі күн өте қызық өткен. Мен өте шаршап кеттік, иә? Иә, өте шаршап кеттік бар ғой. Онда тез жақ үйімізге кірейік. Жақсы, онда сау болыңыздар. Иә, сау болыңыздар, жақсы демалыңыздар. Ой, келдік ау әйтеуір. Үйімізге бірінші болып киімімізді ауыстырайық. Шаршап кеттім ше, анашым. Өте ұзақ жүрген жоқпыз ба? Сен осы киіміңмен жүре бересің, ә? Болды, мен үй киімімді киіп алдым. Енді не істейміз? Өзімнің үй киімімді киіп алайын мен де. Болды, ұйықтаймын мен. Мен де ұйықтаймын. Ұйықтай беріңдер, ә? Келдік ау, әйтеуір үйге. Шаршап, шалдығып құрсын. Тез-ақ кірейікші. Жүре бергеннен не пайда? Бірінші очередь негізі бар ғой, киім ауыстыру керек ше. Киімімізді ше, мына бас киімімізді шешіп, өзімізге бір кішкене келіп сөйтіп аламасақ. Ой, бұл қатты андай бір бағалы нәрсе. Так что мына киім. Мына бірақ мына киім біртүрлі ше. Мына әдемі екен. Айтуға жарамайды екен әдемі деп. Онда мен ұйықтайын. Мен де ұйықтаймын. Мына жерге қояйын да, мен де бір үй киімімді киіп алайыншы. Мына киімді киіп алайын, үй киімім осы ғой. Енді мына жерде, ой, мен де ұйықтайыншы. Міне осындай. Достар, кстати, мен адамдардың бәрін өзгертіп тастадым. Екі қабат, екі қабат емес, төрт қабат. Мынау бізде бұл бағана кішкентай қыз үлкен қыз болып кетті. Мынау тоже сондай. Мынау кішкентай қызым үлкен қыз болып кетті. Ал енді достар, видеомызды көп созбай, көп тез жақпасақ дейтін неме деп айта алмаймын. Өйткені мен жалғастырып келе жатырмын. Міне осылай енді жалғастырып келе жатырмын. Міне достар, көріп тұрғандарыңыздай барлығы ұйықтап жатыр. Енді қазір оянып өз күндерін көреді. Ояндым ау әйтеуір. Кеттім. Ата-ана, мамам мен папам ұйықтай берсін, мен қазір жерден тамақ дайындап қояйын. Мына ыдыстарды мына жерге қойып қою керек еді. Ішіп-ішіп қойып кетіпті ғой. Не дайындасам болады өзі? Давайте бүгін осындай азанғы таңғы асқа осындай нәрсе жейікші. Ыдыс алайын. Үш ыдыс. Шай жіберейін. Болды. Мына жерге бәрін қояйын. Қашан үй алады екенбіз? Тар үйде тамаша болып жүре береміз әйтеуір. Үйіміз көп, қатта өзім бір комнатам болса, бір күшті болар екен. Ал маған. Мынау анама. Ал бұндай жегенді ұнатпайды. Но бірақ мен анама бұндай тәтті нәрсе болмайды. Так что ол жүзім жейді. Екі жүзім сап берейін, жүзім жесем болмайды. Ал енді маған осындай су. Ал әке, ал әкеме осындай чай. Мынандай чай. Болды. Енді қазір бәрін оятайын. Анашым, мама, папа, тұрыңыздар. Не болды? Жүріңіздер, азан болды ғой, шай ішіп алыңыздар. Жарайды, келіңдер. Вау, күшті дайындап қойыпсың ғой. Бәрін отырыңдар. Енді тезірек. Қызым, сен біледі екенсің ғой, мен тәтті нәрсе жемейтінімді. Иә. Сынауымызды ішіп, сізге арнайы осындай дайындадым. О, рахмет, күшті екен. Яғни ұзақ жейтін сияқтымын ғой мен. Енді достар жинап қоя салайын. Иә, жинап қоя саламын. Сіздер барыңыздар, жарайды. Анашым, біздің көршіміз не істеп жатыр екен? Сонымен неше жыл болды. Кстати, қызым, бүгін үй қарауға барамыз. 3 этажный немесе 2 этажный үй аламыз, және де сода барлығымыз тұрамыз. Кстати, және де 3 этажный үй егер алатын болсақ, ода 3 этаж болады. Соның 3-ші этажы бізде бір үй көрдім. 3-ші этажы бір крыша сияқты екен. Бірақ негізі ол жерде адам тұруға болады. Сол жерді сендерге береміз, және де мына жерге отырып айтыңызшы. Ал содан кейін оның 1-2 этажы, бір екінші этажы, одан кейін біздікі, мына ішінде бөпенікі, ішіндегі солардікі болады. Ал ең бірінші этажы бәріміздікі болады. В общем, сондай. Иә, сондай болсыншы. Иә, иә, сондай болады. Ура, бүгін сағат нешеде барамыз? Қазір сағат примерно неше болып қалды? Қазір 10 болып жатыр ғой, 9:30 болды. Онда қазір 11-де шығып кетейік, иә? Жарайды, жарайды. 11-де шығайық онда, жүріңдер. Мен ұйықтайыншы. Мен мына жерде отыра беремін. Онда мен кеттім. Құрбыммен ойнап келемін. Ой, азан болып қалыпты ғой, болды, ұйқымнан тұрайын. Мына тамақ дайындайын. Мына столды ауыстыра салайыншы. Болды, ауыстырдым, осы стол жетеді. Енді қазір таңғы ас дайындауым керек. Мынаның астына мына бургер жемей ақ қояйық. Давайте пирожное жейік. Мына пирожное алынбай жатқан. Мына бір пирожный, мынау екінші пирожный. Міне мына жерге отырамын. Мына жерге қояйын, мына ауыздарын жаба салайын да. Енді қазір мына жерден ырыстар алайын. Мына жерден тағы да біреу алайын, мынау менікі. Мына жерге қояйын, одан кейін мынау әкемдікі, мына жерге қояйын, мынаны мына жерге қояйын, потом мынау анамдікі. Мә, үй алсақ қой, шіркін, машина, үй. Енді күшті болар еді. Мынау менің суым. Мамам мен папам лимонад ішеді. Екеуі де то шаймен мынандай. Әкем мынандаймен ішкен жақсы көреді, анам мынандаймен ішкен жақсы көреді. Сондай енді. Анашым, әкешім, келіңіздер. Болды, келе жатыр, жаным қызым. Күшті, үнемі азанда таңғы ас дайындап қоясың ғой. Ой, енді дайындау міндетім болып тұрса не істеймін? Мынаны ұста, мынаны сен ұста, мынаны сен ұста. Болды. Біз қазір тез-тез жеп, үй қарауға барамыз. Үй қарауға барамыз ба, не? Иә, ана көрші бар емес пе? Сол көршімен бірге әшейін үй қараймыз. Кейін сол үй қарағанда бәріміз бірге 3 этажный үй алсақ деп онымен бірге ақылдастық. Кейін одан кейін немесе 2 этажный. 3 этаж болса, 1 этаж крыша бар екен, бірақ ол да кәдімгі 3-ші этаж крыша, ода да бірақ кәдімгі бір бөлме сияқты, бірақ бөлме сияқты, но бірақ оған сендер екеуің сиясыңдар деп ойлаймын. Ал екінші этажына балалар, ана досыңның, көршінің ата-анасы дегендей, туысқанымыз дей берейікші, бауырымыздай болып кетті ғой даже. Иә, сондай болатын болды ма енді? Иә, бүгін қазір көреміз, сағат неше болды? Сағат 10 болды. 10 болып қапты ғой. Иә, 10 болып қапты. 10 болуына 5-ақ минут қапты. Онда қазір бар сен, ровно 10-да келіп 5 минут ана көршінің қызымен кішкене. Сол қызбен сонымен ойнай тұра. Жарайды онда. Қазір қайтып келем. Ұйықтайшы құрсын, ұйықтап. Ол да как раз шығып отыр екен. Привет, қалайсың, привет. Бүгін ата-анамыз ана бір үй көруге барады дейді екен, деп жатыр ғой, иә? Иә, үй көруге барады екен. Біз де барамыз ғой. Сол кезде бір этаж бізге болады екен, бірақ бір-ақ бөлмеге ұқсайды екен. Но бірақ бәрібір кірейінші, бір әйтеуір бір жер болса болды ғой. Иә, онда сөйлесейік, әңгіме айтайық, қандай, не болады. Сол еш нәрсе болып жатқан жоқ. Жүрміз ғой. Лезде есейіп кеткенімізді айтам да. Иә, бұрында, алдыңғы бұрындарақ кішкентай бала сияқты туған күнімізді бір күшті қылып өткізіп, сөйтіп жүр едік. Еще ана туған күнімізге берген бір мысық па, бірнеше бар еді ғой. Сол әлі күнге шейін жүр ғой, қартаймайды. Иә, ол да жағы енді қартаймайды. Олар ол кезде кішкентай еді, біз де кішкентай едік. Енді біз сияқты олар да бір жануар болған соң өсіп қалды. Жануар дегендей, иә, жануар дегендей ғой, соны айтайын дегенмін. Неге мына гүлдерім сұрап қалған? Ой, анама сондай бір әйтеуір істеп тұрған гүлдер ұнай ма бірнәрсе. Сендерге неге бір жап-жасыл? Мен анама сондай ұнайды әйтеуір. Еще сендердің алдарында асқабақ қой жанып тұрған. Просто күшті ғой. Оны кейін удалить ете саламыз, бірнеше істей саламыз. Удалить дегенде ол қандай? Ой, ол мусор істей саламыз дегенде ғой. Удалить, удалить деп телефон көре бергеннен сөйтіп айта беремін әйтеуір. Болды, 5 минут болып қапты, кеттік үйге кірейік. Иә, үйге кірейік. Пока қазір көрсек қайтып келеміз ғой осы жерге. Онда тез-тез кел. Иә, иә, сен де тез кел. Аха. Анашым, ой, ұйқыдан қанбайды екен. Болды, тұрыңыздар. Ана, барайық та. Мен мына көйлектерім ешқайсысы маған шақ келмейді. Бірақ шақ келеді, бірақ мен не қабат екенін білдірмейді ғой. Зато сол күшті емес пе? Мына көйлегіңіз бар емес пе? Ой. Осы көйлегіңіз бар емес пе? Кең тұратын. Иә, давайте осыны киейін де, кең тұрады. Вообще білдіртпейді бар ғой, ә? Бір жас қыз сияқты. Енді сіз киініп алыңыз. Болды, кеттік. Дайынбыз ба? Дайынбыз. Енді үйдің кілтін үй іздеп көрейік. Болды, кеттік. Енді мына есікті ашайық та. Аналар да уже шығып жатқан шығар. Қазір қолдарымызды жуып алайық. Болды. Папа, папа, кеттік. Қазір маманы шақырып келейін. Мама, жүріңіз. Ау, қызым. Жүріңіз енді. Жүріңіз енді. Сіз бағана айтқандай жерге барып келейік та. Ой, бұл есімнен шығып кетіпті. Ана мен мынаны киемін, бұрынғы ескі көйлектердің бәрін миым алжып тастай жібергем. Мынау кең тұратын көйлек қой, ә? Иә, осы кең тұрады әйтеуір. Әдейі алған бұл. Онда басымызға нан тағып алайық. Бұрыннан белі келе жатыр ғой, әйтеуір. Иә, бірақ күшті ғой. Енді мен барып киіне алайын, сендер шыға беріңдер, жетіп аламын. Мынауымды кие салайыншы, кім қарайды мен киіміме? Бір әдемі. Болды, жүріңдер, кеттік. Көршілер де шығып қойды ау, дауыстары қыбырлап сыбырлап шығып жатыр. О, как раз бәріміз бірдей шығыппыз. Болды, енді кеттік үй қарайық. Болды, кеттік. Мына жерде ешқандай үй жоқ, ана жер алыс қой. Кеттік, кеттік, кеттік. Бұл жер емес. Жақындап қалдық, но бірақ. Иә, жақындап қалдық. Міне, мына үш этажын үй, ендеше кеттік. Бірінші этажын кіріп көрейік, бізге үй бола ма екен, болмай ма екен. Ұнаса аламыз, ұнаса алмаймыз. Көрейік енді. Oh my god. Достар, мынаған мән бермей ақ қойыңыздар. Біреу соққан ғой. Болды, үйді уже көріп шықтық қой. Күшті болған, күшті екен, иә. Давайте осы үйді алайық. Алайық. Ендеше кеттік үйге. Достар, осымен видео аяқталды. Видео өте қызық болды деген ойдамын. Бұл 4-ші сериясы, мен 5-ші сериясында осы үйді, в общем, үйде заттардың бәрін удалить етіп, өздерінің заттарын алып келіп, көшу сондай болады. Достар, видео өте қызық болды.